Бүгін, достар, Сабина уже кешеден, кешегі түннен бері жылай береді тоқтамай. Өткендегі біз зомби видео түсірген едік қой, содан бері түнімен жылап шықты. Больницаға апарамыз ба, білмейміз, мама екеуміз. Қазір көрсетемін. Не жылайсың, Саби? Бір жерің ауырып жатыр ма? Саби? Иә. А? Иә. Қай жерің ауырып жатыр? Мына жерім. Басым ауырып тұр. Қазір саған дәрі береміз, махма. Одан кейін жазылып кетесің, махма. Достар, Сабрина жаным, қанша 2 күн болды ұйықтамағанына, иә, қызым, иә? Жылай береді, жылай береді. Опай, жаным шығып алды. Температурасы жанып тұр ғой мына қыздың. Басы ауырып жатыр ма? Басы ауырып жатыр. Өткенде зомби тістеп алып еді ғой бұны. Сол кезде өзім емдеп алған, білесіздер, иә? Содан бері бұл мазасы болмай, 2 күннен бері жылап жүр. Бұны ертең барып, больницаға барып тексертпесем болмас. Аяла, үстіне сонымен жауып қойшы, жатсын. Қазір дәрі әкел, махма. Дәрі, су алып кел, жылы қылып дәріні беріп ұйықтатайық, иә, қызым, иә? Дәрі әкелдің ба? Иә. Кел, Сабрина, тұрып іше ғой. Іше ғой, иә. Ем болсын, қызым, жазылып кет. Ертең больницаға апарып көрсету керек болды бұл қызды. Болды, іштің ба? Не қылды, не қылды? Біртүрлі болып отыр осы. Не болды маған? Аяла, не қылып отыр мына қыз? Алшы мына, Медина, ары алып кетші. Бірдеңе болайын деп тұр бұған. Сабрина, ойбай, Сабрина, қой, жат, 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 жаным. Ой, жат, көзін жұм, көзін жұм, ұйықтай бер. Алтын қыз, алтын қыз. Аяла, анау ұйықтады, ұйықтады ғой. Жүр, кеттік, шығайық. Бұны қарап тұрайық қазір бір шетте. Білмеймін ғой не болған. Мына жақта қарап тұрайық, махма, не істейді екен, көрейік. Ә, достар, бұл қайтадан зомбиға айналып кетпесе болды. Бірақ емдедік қой. Аяла, сен нормальныйсың ба? Иә. Екеуің де қазір шошытпаңдар мені. Еще бірінші результат маған істеді. Иә, Сабринаға істеген результатымыз шықпаған ба неге сонда? Сабринаны көрейікші. Ей, не болсын, Сабрина? Ей, қызым, ойлана, түрі не болып кеткен? Ойбай, е, зомби болып кетті қайта. Қашты, Аяла, қашты, қашты. Ей, жап, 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 есікті жап, жап, жап. Масқара, мына қыз тағы зомби болып кетті ғой. Не істейміз? Есікті тырмалап отыр еще. Тура мен сияқты. Достар, мына қызды қалай емдейміз енді? Емдеу керек қайтып. Бір 10 минуттай өтті. Көрейік, мына жерден кетті, есіктің аузынан. Жүр, Аяла, көрші, не істеп жүр. Кән. Достар, өзімен өзі ойнап, бізді байқамады, байқамады бізді. Бля, бұны емдеу керек болды қайтадан. Аяла, не істейміз? Салфетканы жыртып жейін де, жейін де. Өзімен өзі қарсай. Не істейміз енді? Бұны ойлап, бізді көріп қоймасын, көріп қоймасын. Достар, қарасаңыздаршы, мынаның түрі жаман болып кеткен. Өткенде келгенде жаман болып кетті ғой. Сабрина, Сабрина. Достар, Сабринаны жаңа жатқан бөлме бар ғой, сол жерге есігін жауып кеттік. Енді жаңа өзімен өзі жүрген көрдіңіздер ғой. Солай жүре тұрсын деп, Аяла екеуміз алдыңғы істеген лекарство бар еді ғой, екеуіне істеген, соны қайта істейміз ба деп қоямын. Қызым, айтып отырмын да, соны білмеймін ғой не істейтінімізді. Ойлас, Аяла, қалай түсіп кетті анау? Достар, мә, достар, мынау немене, қалай есікті ашып алды? Кет, шық, шық, кет, кет, көрдім. Достар, бізде күшті идея бар, Аяла екеумізде. Мына, көрдіңіздер ма? Зомбидің бір вампирдікі, біреуі зомбидікі, екі маскасын алып алдық та, бетімізге киіп алып, как зомби сияқты жүреміз. Бізді Сабрина ажыратамай қалған жер. Аяла, көреміз ба енді? Көрейік енді, эксперимент жасап. Может, бізді танымай қалса, қасында біраз осымен рөлде ойнап жүреміз. Одан кейін оны емдеуге тырысамыз. Достар, маскамен кіріп көрейік Сабринаға. Іске асса, онда күшті болып кетер еді. тұр, Махман. Мен кеттім, өткендегі лекарствоны жеп асырайын. Ойнай тұр осымен бірге. Ал, достар, мен өткендегі нені көрейін. Достар, өткендегі лекарство меніңше Аяла мен Сабринаға жасаған, Аялаға действие етті, ал Сабринаға әсер етпеді ғой. Енді ол қалай болады екен, оны істесем болмай қала ма деп ойлап тұрмын. Басқа эксперимент жасап көреміз енді оған. Соны ойлану үстіндемін, не істесем болады екен, қалай емдесек болады. Қазір жан жақты тексеріп, іздеп көремін. Достар, асығуым керек. Сабрина бізді сезіп қоюы мүмкін. Иіс сезу қабілеттері өте күшті болады ғой. Во-первых, міне, дәріні алып, мына бір дәріні күшті деп осымен емдеп көремін. Енді осы действие етсе, Сабрина қайта адамға айналады. Ал кетті, олай болса, Сабринаға. Кетті, маска киіп алайын. Үш колбасаны жеп қою керек. Достар, әсер етіп жатқан сияқты. Аяғы өтіп кетті. Жаңағыдай Адамға әсер етіп тұр. Анау не, алдыңғы көріп келейін ба? Көріп келші, әсер етіп кетсе екен, құдайым. Сабрина! Ойбай! Әсер етіп кетті. Ки маскаңды, қазір адамды ойлап қалады бізді. Қайда жатты? Маскаңды киіп бара берші жанына, келші. Қолымды тістеп алмасын ба? Несі азаған, сонымен қоса бүйтіп жүрсең, маскаңды киіп ал. Мына сол кезде танымайды ғой. Иә, сөйтіп жүр, әсер етсін. Қайсы ұйықтап жатыр? Ұйықтап жатыр, ұйықтап жатыр, сөйтіп тұрады. Ұйықтасын енді бір 5 минутта, көреміз қазір тағы. Аяла бар, Сабринаны көрейік барып, адамға айналды ма екен? Беті кеткен болса сен. Сабрина! Сабрина! Жаным, Сабрина, қызым, қалайсың? Жақсысың ба? Иә. Сен зомбиға айналып кеттің ғой қайта. Мен ауылға қалып деп едім ғой. Ауырып жатыр едің, иә? Иә. Содан зомбиға айналып, өзімен өзің бізді тістейін деп, қайтып жаман неғып кеттің ғой. Дәрі жасыл берді ғой. Иә, сол дәріден зомби болып кеттің ба қайтып? Иә. Достар, не дейді Сабрина? Мені киген дәріде зомби болып кеткен ба сен? Иә, сондай болып тұр ғой. Қазір жақсысың ба? Иә. Ұстап көр басын. Жақсы ма? Температурасы жоқ па? Жоқ. Достар, Сабрина қайта Оралды. оралды ортамызға. Біздің видео сіздерге ұнаса, Лайк басып, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар. Келесі частьті қалайсыздар ма? Комментарий жазып кетіңіздер. Сау болыңыздар. Сау.